Неліктен Титанға шабуыл жасайтын қабырғалар осылай салынған? Бұл мүмкіндігінше қауіпті, өйткені бұл кішкентай жерде қала бар екенін еске салайын. Неліктен олар осы үлкен аумақта орналаспаған? Сонда адамдарда көбірек орын болар еді. Титандар адамдарды сезіне алады. Сондықтан олар бір аймақты нысанаға алудың орнына бүкіл округты аралайтын еді. Бірақ бұл белгілі бір себептермен жасалған сияқты. Егер қала осы үлкен алаңның ортасында болса, титандардың қайдан шабуыл жасайтынын болжау мүмкін емес еді. Сонымен қатар, ресурстардың жетіспеушілігінен армия мен мылтықты қабырғаның бүкіл ұзындығына біркелкі орналастыру мүмкін емес. Бұл проблемаларды болдырмау үшін балама нұсқа қолданылды. Идея: болжамды шабуылдар үшін нысаналарды өзіміз жасау. Бұл тәсіл барлық жауынгерлік күштерді алдын ала қажетті жерге шоғырландыруға мүмкіндік береді. Әрине, мұндай қалада тұрып жем болуға келіскен адамдарсыз бұл мүмкін емес еді. Сондықтан бұл аумақта тұратын адамдар үшін билік салықты төмендетуді белгіледі. Бірақ әрине, бұл жағдайға көмектеспеді. Өйткені адамдар өз өмірлерін салықты үнемдеуден гөрі жоғары бағалайды. Сондықтан оларға халықтың рухын көтеру мақсатында ержүрек соғыстардың ерекше мәртебесі берілді. Сондай-ақ қақпаларды титандар өте алмайтындай етіп қоршау идеясы болды. Бірақ егер солай болса, бұл адамзат өмір бойы тордың ішінде өмір сүре отырып қабырғалардың арғы жағындағы әлемді қалпына келтіру идеясынан бас тартқанын білдіреді.